Франция астанасы Париж қаласында өтіп жатқан олимпиада ойындарында қазақстандық спортшы Эльвада Абдуллин садақ атудан сынға түсті. Отандасымыз жекелей сында канадалық Эрик Петерстен жеңіліп жарыс жолын аяқтады. Осыған дейін садақ атудан Қазақстан құрамасы командалық жарыста Италиядан жеңілген. Осылайша садақшылар үшін олимпиада аяқталды. Дегенмен осы спорт түріне бет бұрған жастар көп. Тілшілеріміз садақ атумен кәсіби түрде айналысатын жас спортшылармен кездесті. Сенімділік пен сабырлық садақ атуға келгенде алдымен осыған үйренесің. Кейін техника, төзімділік, тәртіп сынды өмірде де спортта да қажет қасиеттерді дамытады. Садақ атудан республикалық жарыстардың бірнеше дүркін жеңімпазы. Спорт шебері Алма Келебаева үшін бұл өнердің орны ерекше. Бұл спорт түріне келуге көршісі себепкер болған. Бірақ кейін қызығушылығы артып, Алма кәсіби маманға айналды. Бүгінде өзінен кейінгі балаларға садақ атудың қыр-сырын үйретеді. Мен 2013 жылы садақ атуға келдім. Сол кезден бастап садақты тастамадым. Сосын 2022 жылы бапкер болып жұмыс істей бастадым. 2019 жылы, яғни 19 жасында спорт шебер болып атандым. Өз-өзіне сенімділік қажет, көп күш керек, көп жаттықтырамыз. Ол қатты мынау спорт қатты тәрбиелейді. Маған сол үшін ол ұнады. Менің арманым халықаралық спорт шебері болу. Спорттың бұл түрі 1900 жылдан бері жазғы олимпиада ойындарының тізіміне кірген. Бүгінде осы спортпен әлемнің 140 елі айналысады. Мергендік, төзімділік пен тұрақтылық садақшылардың нысанаға дөп тигізуіне осы қасиеттер көмектеседі. Бірақ жеңіс жебесіне жету үшін үлкен дайындық керек. Для чего мы открыли этот клуб? Біз көнеден келе жатқан спорт түрін дамыту үшін осы клубты аштық. Бізде 13 жастан 24 жасқа дейінгі 50-ге жоқ спортшы жаттығады. Олар спорт шеберлер мен Қазақстан чемпиондарының ізбасарлары. Бүгінде 10 шақты спортшы ересектер арасында 3 разряд алды. Олардың арасынан олимпиада жеңімпаздары шығады деген үміттемін. Бұл спортта мергендікпен қатар дене шынықтыруға көп көңіл бөлінеді. Арқа тік, қол қуатты болу үшін спортшылар нысанаға ату арасында міндетті түрде жаттығулар жасайды. Физическую нагрузку спортсмены, в общем-то, получают. Бұл спортта физикалық жүктеме жоғары. Егер қыздар 15-17 келі садақпен жұмыс істесе, жаттығуда 3000 тоннаға тең кернеу күшін салады. Ал ұлдарда 20-дан 25 келіге дейін кернеу күші болса, жаттығу кезінде 4-5 тоннаға дейін тартады. Оған қоса садақтарды жинау үшін жүреді. Қазақстанда садақ атудан ерлер жақсы нәтиже көрсетіп жүр. Былтыр Азия чемпионатында олар командалық лицензия жеңіп алды. Біздің клубтың командасы Қазақстан чемпионатында жоғары сатылардан көрінді. Әйелдер командасы жеңімпаздар қатарында. Садақ ату қымбат спорт түрлеріне жатады. Сапалы жабдықтар 3,5 мың доллардан басталады. Жақсы жебелердің жиынтығы 600 евро тұрады. Ал жоғары санаттағы спортшыда осында екі жинақ болуы шарт. Сүрмергендер садақтың екі түрімен жаттығады. Біріншісі бұл блоктық садақ, ол шағын келет және қарапайым, бірақ әлем чемпионатына да осы садақпен қатысады. Ал екінші түрі, менің қолымда тұрған классикалық садақ, немесе оны олимпиадалық деп атайды. Яғни болашақ олимпиада чемпиондарын осы садақ түрімен жаттықтырады. Қазір мен де өзімнің мергендігімді тексеріп садақ тартып көрем. Астаналық садақ ату клубы тамызда тегін сабақтарға іріктеу жүргізеді. Басты талап физикалық дайындық пен осы спорт түріне қызығушылық болса болғаны. Жаттықтырушылардың айтуынша, чемпиондарды тәрбиелеуге көзілдіріктің өзі кедергі емес. Кез келген баладан жеңімпаз шығады. Ғазиза Мұхамеджанова, Диас Қобланбаев, 24 KZ.